12 жасқа толған балаларға арналған. Қазақтың ұлы перзенттерінің бірі Ахмет Байтұрсынов газет халықтың құлағы, көзі һәм тілі деп айтқан. Дәл осындай маңызды құрал өткен ғасырда 1922 жылы Әулиеата жерінде алғаш рет жарық көрді. Міне сол газетке Ақжол газетіне биыл 100 жыл толғалы отыр. Бүгінгі ғибрат бағдарламасын дәл осы басылымға арнап отырмыз. Құрметті көрермен, газет оқыңыздар. Теледидар көріңіздер, бағдарламаны бізбен бірге тамашалаңыздар. Қазір неге көп бұқаралық ақпарат құралы көп? Телевидение бар, радио бар, электронды қаншама жаңағы ақпарат құралдары бар. Ал енді бір жаманда осыдан 100 жыл бұрын қазіргі Ақжол газетінің алғашқы сандары шыға бастаған заманда ол газет деген осы өлкедегі бірден бір баспасөз құралы болатын. Елдің жаңалығы болмаса биліктің елге айтар пәрмені болмаса елдің қуаныш қайғысы еңбегі басқасы бәрі де осы газет арқылы көрінетін. Сондықтан да газетке деген сұраныс, халықтың газетке деген ықыласы ол кезде өте мол болған. Мен өз басым жұмысқа келгеннен кейін, бір екі жылдан кейін, бүкін үш жылдан кейін, бүкін 50 жылдығы тойланды осы газеттің. Ол кезде де бұған бәсеке тек облыстық радио ғана болатын. Басқа газеттер де жоқ болатын. Сондықтан да облыстағы еңбек етіп жатқан шығармашылық адамдары негізінен осы Ақжол газетінің ол кезде еңбек туы деп аталатын соған топтасқан еді. Ол Ақжол газетіне жұмысқа тұру өте қиын болатын. Шетінен кәдімгі сайдың тасындай сен тұр мен атайын дейтін дейді ғой, тура сол сияқты кілең 30 бен 40-тың арасындағы өрім жастар еді. Кәрі мағыз кемеліне келіп тұрған жастар еді. Енді солардың бір сыпырасының атын атасам, сал үшін кейін белгілі жазушы болған Бақтияр Әбдіәлі, Әлдихан Қалдыбаев, Жақсылық Сәтібеков, Арғынбай Бекболсын, міне осылай кете береді. Соның барлығы да осы газетте, ол кезінде Кәрімбай Әлиев ағамыз да осы газетте жұмыс істеген айтпақшы. Міне осындай ұжым еді ол. Ақжол туралы айтатын болсам, өзіңіз білесіз. Газет 1922 жылдың 1 мамырынан бастап шыға бастаған.
Содан бері осы газет қаншама тарихи оқиғаларға куә болды. Қазақстан Республикасының 30 жылдық тәуелсіздік тарихында осы Ақжол газетінің бетінде сайрап жатыр. Әрине біз 100 жылдыққа дайындықты осы биылдан бастап кеттік. Осы наурыз айында Ақжолда жұмыс істеп қызмет етіп кеткен ақсақалдардың барлығын басын қосып, облыс әкімінің орынбасары Дәулет Кәрібек ішкі саясат басқармасы бірлесіп, біз ақсақалдардың ұсыныс пікірлерін тыңдадық. 100 жылдықта қандай ұсыныс айтасыздар? Ертең айтылмай қалмасын. Пікірлеріңіз қандай? Қандай іс-шараларды атқарғанымыз дұрыс болар? Мүмкін 90 жылдық кезінде, 95 жылдықта қандай да бір әттеген айлар болған шығар? Ұмыт қалған бір азаматтар болса, соларды қосайық деген секілді ол кісілердің ұсыныс пікірлерін тыңдадық. Алдағы уақытта сол біздің ақсақал ардагерлер алқасын құрып, шығармашылық топ арнайы жұмыс істейтін болады. Біз бірлесе ақылдасып отырып шешетін боламыз. Қазір енді сол ардагерлерге арналған жалпы осы газеттің бұл Жамбыл облысының қара шаңырағы деп айтуға болады, соған арналған мына жерде мұражай бар, иә? Мұражайды көрсек, бұл жерде біздің ардагерлеріміз туралы газеттің кешегісін бүгіні туралы барлық мәліметтерді көруге болатын шығар. Осы Ақжол газетін басқарған бүкіл азаматтардың портреттері бұрыннан ілулі тұр. Ең алғаш еңбек туы деп шыға бастаған мысалы үшін газеттер. Мен мысалы үшін ең басында Анна Алматинская деген азаматша басқарған екен. Ең бірінші редактор ғой, иә? Иә, ең бірінші редакторы. Қаншама азаматтар басқарған. Енді кейбір ағаларымыз марқұм болып кетті. Енді көзі тірде ағаларымыз бар. Біз енді сол ақсақалдарды құрметтеп, бағанағы сый-сияпат көрсетуіміз керек деп ойлаймын. 100 жылдықтың қарсаңында. Сондықтан да бұл кезінде музей болған. Мен мына жерде де бұл Ақжолдың бағанағы тарихы. Жол газеті мен үшін өте ыстық. Менің бір журналист ретінде мақалам, жазушы ретінде ол кездегі әңгімем емес, алғаш менің өлеңімді жариялап, тұсауымды кескен осы Ақжол газеті. Сондықтан бұл Ақжол газеті маған бір ерекше ыстық болып көрінеді. Кейін 1986 жылы осы газетке өзім қызметкер болып келдім. Әдеби қызметкер болып істедім. Үлкен ағаларымыздан үлгі алдым. Редакторымыз Арғынбай Бекболсын деген үлкен азамат болатын. Жоғарғы кеңестің депутаты болды ол кісі. Үлкен-үлкен мәселелер көтерді. Әлдихан Қалдыбаев деген бас редактордың орынбасары болды. Балалар жазушы, өте классик, керемет жазушы. Ол кісіден үлгі алдық. Басқа да әріптестерім болды қатарымда жүрген. Рахметбек Өзбек деген марқұм болып кетті. Керемет журналист еді, талантты журналист еді. Ол қазақ тілі мәселесін, қазақ мектептері, қазақ балабақшаларын көп көтеретін сол кісі. Осы Ақжол газетін бетті. Қазір ғой, мына қазақ мектептері біздің облыс орталығында өте көп, мысалы үшін көп деп айтпаймыз ғой, бірақ сол кезбен салыстырған кезде қазір 50-дің үстіне шығып кетті, 60-қа жетіп қалды. Ал ол кезде жалғыз қазақ мектебі болды. Сол кезде осы Ақжол газеті соны көтерген алғаш рет. Сөйтіп қазір Құдайға шүкір, тәуелсіздігіміздің 30 жылдығынан 2-3 есе асып кетті ғой қазақ мектептері. Қатырлық тойы аталып өткен жатқан басылымға мен еңбек бүлкезінде келдім. Ол кезде мұнда қалыптасқан шығармашылық ұжым болатын. Мені жылы қабылдады, аудан кезінде көп істеп тәжірибе жинағанмын, соның арқасы болар. Ауыл шаруашылығы бөліміне аға тілші болып қабылдандым. Одан кейін 20 жылдай ауыл шаруашылығы бөлімінің меңгерушісі болдым. Мен қызмет еткен жылдары жариялық болды, мынау тәуелсіздік алдық, мынау реформалар болды. Сол кезде газеттің беделі өте жоғары болды. Арғынбай Бекболсын ағамыз басқарған кезде газеттің таралымы 50 мыңнан асты. Әрбір ауылда көптеп
yazılmanatın. Ütkeni biz ağıl eğimbekirlerinin problemalarını köbürek yazdık. Aptırlarımız köp oldu. Kanday ötkür mətile bolsın, gazet etkinin yazılık köşe aşıp koyan bolatın. Osun arkasında gazetimizin beteli ötü joğarı boldı. Arınbay ağamızdan geyin Adikhan Kaldıbay bağamız, onun geyin замандасымыз Махмудбек Рыстаулет редактор болды. Мен осы үш редактордың кезінде Ақжолда қызмет істеп, өзімді журналист ретінде таныдым. Сол үшін осы үш азаматқа мен айтар алғысым көп. Қай-қайсы да адамды жұмысынан қарап бағалайтын еңбегін елеусіз қалдырмайтын жас еді. Ақжол газетінде ширек ғасырға жуық еңбек етіп, қазақ ардагер санатына еніп отырмыз. Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесімін. Ерен еңбек үшін медалінің иегерімін. Облыс әкімінің облысқа сіңірген көп жылдық еңбек үшін кеуде белгісімен марапатталған. Осының бір Ақжолда еңбек еткен жылдарымда алған марапаттарым. Басқа да қоғамдық ұйымдардан алған марапаттар бар, Құдайға шүкір. Жемісін татып отырмыз ширек ғасырға жуық еңбегіміздің. Мен облыстық Ақжол газетіне 1997 жылы келдім жұмысқа. Сөйтіп әдеби қызметкер болып қабылдандым. Бөлім тілшісі болып сол жұмысымды бастадым. Ол кезде газеттің мына офсеттік тәсілден компьютерлік тәсілге көшіп жатқан кез болатын. Компьютерлік терімге көшіп жатқан кез болатын. Соның күбәсі болды. Сол менің алғашқы мақалаларым басында сол офсеттік тәсілменен шығып басылып қан газеттерде жарияланды да, мен көп өтпей сол компьютерлік терілімге көштік. Оның куәсі болдық. Алғашқы компьютерлік терімде газеттердің шығарылымының куәсі болдық. Әлдехан Қалдыбаев бас редакторымыз болатын. Осының бәрін үйлестіріп, қазіргідей осы компьютерлік терілімге көшіруге көп еңбек сіңірді. Сол кезде біздің еңбек ұжымымызда қазіргі қазақтың мына біздің облыс журналистерінің көшбасшылары мен бірге жұмыс істедім. Бақтияр Әбілдаев, Әлдихан Қалдыбаев, Тұрсынхан Толқынбаев, Елен Әлімжан, Әбдуәлі Әлиев, Рахметілді Құдабаев. Мен осы кісілерменен жұмыс жасастым. Бұлардың бәрі де тысқаққан, әбден тәжірибеден өткен журналистер болады, қаламгерлер. Ақыл үйретуден жалықпады, бізге сол білгенін үйретіп бақты. Біз сол кездегі журналистердің Ақжолдағы ең жасы есебінде жүрдік. Менен бірер жас қалғынғы Әділбек Мақара болды. Оның кейін мен, Ақылжан, Мамыт бірге келді осы жерде. Содан ширек ғасырға жуық өзге тер топтық қой. Көптеген ізіміз, қолтаңбамыз, өніміз, стиліміз айқындалып, мінекей бүтін мінекей ардагерлік жасқа жеттік қой. Тәжірибе бәрі, Құдайға шүкір, бізді өзі еңбек жемісіне бөлену деген осы олар шыра. Бірінші мамырында ынтымақ бірлік күні ғой. Тура сол күнді мерекені әдейі таңдап алған сияқты, өздерде бір жақсы ырымға балап. Сол енді сол 100 жылдан бері осы Ақжол газеті сол халықты ынтымақ бірлікке үндеп, мемлекеттің саясатын жүргізіп, билік пен халықтың арасында алтын көпір болып отыр. Осы жылдар ішінде Ақжолдың аты да өзгерді, заты да өзгерді. Ол енді саясатқа да байланысты, заманға да байланысты.
Ол енді Ақжолдың жағы, осы Ақжолда қаншама бас редакторлар еңбек етті, олардың есімдері елге танымал. Мынау аржан айтпағанда бер жағында Баттал Жаңабаев, Арынбай Бекбосын, Әлдихан Қалдыбаев, Мақұлбек Рыстәулет, Ғалым Қасабай, Көсемәлі Сәттібайұлы, Қуаныш Емберді ағаларымыз осы ұжымда табысты еңбек етті. Енді газет осы жылдар ішінде сан мәрте өзгерді, қазіргі заманға сай дизайн да өзгерді, оның сапасы да, мазмұны да өзгерді. Бізде қазір 5 бөлім бар, өңкей жас жігіттер, жас қыздар еңбек етіп жатыр. Анау жас жүрген жер мереке демекші, сол газетімізде өте бір түрленіп, заманға сай жарық көруде. Әулиеата медиа холдингі соңғы уақытта техникаларын жаңартып, монтаж бен дизайн жасауға лайықталған 15 компьютер, жоғары сапалы цифрлы фотоаппарат, соңғы үлгідегі видеокамералар мен дрон қондырғысын алды. Бұл дегеніңіз еңбек өнімділігін арттыру және оқырманның қызығушылығын молайту. Соңғы үлгідегі техникалар арқылы енді халыққа жылдам әрі сапалы ақпаратты жеткізе аламыз, дейді холдинг басшысы. Ақжол газетіндегі ең басты қазіргі өзгеріс, ерекшелік деп айтуға болады. Оның бет бейнесін өзгерттіңіздер. Қазіргі заманға сай болды, форматтары да өзгерді. Соған қарай мазмұнда да ерекшеліктер мен өзгерістер болған шығар. Иә, дұрыс, өте дұрыс байқағансыз. Бұған дейінгі Ақжолдың форматы бағанағы A3 деген үлкен формат болған, A2. Кейін біз оны халықаралық стандарттарға сай B2 форматына ауыстырдық. Оның дизайнын да сәл өзгерттік. Бас редактор Оралханда білесіз, өте тәжірибелі, мықты журналист, егеменде жас алашта істеген, Астанадан жинаған, Шымкенттен, Тараздан, Жамбылдан, түрлі жерден жинаған өзінің мол тәжірибесін келіп, қазір осы газетке салып жатыр. Газеттің мазмұны да өзгерді. Бізді бір қуантатыны, осы газет бетінде жарық көрген сыни мақалаларға үнемі біздің облыс әкімі Бердібек Машбекұлы реакция танытып отырады. Оң көз қарасы. Иә. Жиналыста, мысалы үшін айтатын, баспасөз бетінде мынандай мақала шықты. Бұл неге сендер жүндемейсіңдер деп осы мақалаға сілтеме жасап тапсырма береді. Оның өзі, мысалы үшін, облыс тарапынан, билік тарапынан бізге көрсетілген жақсы қолдау деп білеміз. Ақжол газетінің 100 жылдығына байланысты ардагерлерді арықтаудан басқа қандай негізгі іс-шаралар жоспарлап отырсыздар? Енді жоспарлар өте көп. Ұсыныстарда айтылды ақсақалдар тарапынан, ұжымдардан, оның ішінде бағанағы экспедициялар, бағана Ташкенттен басқа, мына біздің тарихи жерлер өте көп қой. Әулиеата жері энергетикасы сондай мықты жер. Сондықтан да біз мына елдің, жердің тарихын көрсету үшін әртүрлі экспедициялар ұйымдастырсақ, тарихи жерлерге деп сондай ұсыныс бар. Сосын көзбен көріп, қолмен ұстап журналистер соны баяндайтын болады, жариялайтын болады. Көктемде мынау қызғалдақтар гүлдейді. Сол кезде біз неге Астанадағы, Алматыдағы басқа да әріптестерімізді шақырып осы Жамбылдың керемет жерлерін көрсетпеске, осы Ақжолдың 100 жылдығының аясында неге біз әулие жерлерді көрсетпеске, таныстырмасқа? Осы 100 жылдықтың аясында түрлі спорттық шаралар. Әрине, енді індеттің беті қайтып, барлығы жақсы болса, жоспарымыз өте үлкен. Бір шығармашылық кештер ұйымдастырғымыз келеді. Осы жерде жұмыс істеген, өзінің кабинеті болған бір ес ағамыздың құрметіне де бір шағын нелер арнағымыз келеді. Жоспарлар көп. Енді қазір көп сөйлеп, арық шықпайық деп отырмыз да. Рахмет, іске сәт, Нұрбек. Рахмет сізге. Бүгінгі ұжымға ол кездеге қарағанда жеңіл, бұлай техникалық жағынан. Бірақ бұларға түсетін салмақ ол кездегіден артық болмаса, көп болмаса кем емес. Өйткені біз тәуелсіз Қазақстанның журналистері, тәуелсіз елдің жаңағы сөзін сөйлейтін журналистер. Біріншіден, екіншіден бәсеке көп. Тіпті басқа бұқаралық ақпараттарын бұла қойғанда жаңағы телевидениенің радионы. Газеттердің өзі осы облыста бірнеше газет шығады, мәселен. Міне олар да бір-бірімен бәсеке қойсын дейді. Міне сондықтан да
bulardım atkaratın jumuşları köp. Men bul ujumga arine tavsilim. Urpak ağısu ol zandılık. Kançama urpaktar ağısı bile jatır. Kezindir öttü. Sonun barinin gazet ujumu sunmay ötüp sol göz dövrünün jarışı bola bildi. Бас редактор болып келгеннен кейін әр редактордың өзінің несі болады. Мақсат мүддесі болады. Осы газетті қайтсем оқылымды жасаймын, қайтсем жаңа деңгейге көтеремін, қайтсем таралымын арттырамын деп. Біз сол тұрғыда көп жұмыс жасадық. Мысалы үшін Ақжолдың экспедициясы деген экспедиция ұйымдастырып, Хан Кененің сүйегі жатқан Кекілік Сеңгір тауына дейін барды Қордай ауданында. Шағын-шағын бейне сюжеттер салып отырдық сайтымызға. Сөйтіп жаңалықтар әкелдік. Тиражымыз 20 мыңнан асты. 20 мың. Енді сол біздің жеткен жетістігіміз деп ойлаймыз. Қазақ қанының 550 жылдығы бар ғой. Соған арнайы үлкен нөмір арнадық. Керемет. Альманах болып шықты, қажап болып шықты. Жұрттар риза болды. Мінекей осы жергілікті облыстық газеттер осындай жетістіктер жетіп жатыр екен. Одан кейін Күләш әпкеміз бар ғой, ақын. Мынау қазақ қыздарының ішіндегі өте талантты ақын. Мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, біз сол кісімен мақтанамыз, мысалы үшін, біздің өңіріміз, облысымыз бізден шыққан деп. Сол кісінің мысалы үшін юбилейіне, мерейтойына байланысты қандай керемет беттер жасадық. Міне біздің осы мәдениет, ел руханияты жөніндегі еңбектеріміз көп. Мысалы үшін театрды қаншама жарнамаладық, театрда қойылып жатқан жаңа премьералар, спектакльдер, оның әртістері туралы жақсы-жақсы мақалалар жазылып тұрды. Мұны тарихымыз тұрды. Ақыртас қадай экспедициямен барып қайттық, оны да жаздық. Жалпы оқырмандарымыздан қаттар келіп жатады ғой. Одан кейін арнаулы беттер жасадық. Неше түрлі арнаулы беттер болды бізде. Жұрттар соны күтіп отыратын. Бізде одан кейін Шөкеңнің шошаласы деген мынау әзіл сықақ, сын сықақ бет болды, бұрышы болды топтама. Ол да бір өз оқырмандарын тапты. Әдебиет бетіміз ол енді өз алдына бір төбе. Жылдық мерейтойды атап өту облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың да назарынан тыс қалған емес. Егер індеттің беті қайтып, емен жарқын араласатын бағанаға уақыт келетін болса, біз келесі жылы баспасөздің мерейтойын кең көлемде атап өтпекшіміз. Оған арнайы дайындаған жоспарларымыз да жоқ емес. Мүмкіндік болса, бағанаға Тошкент қаласына арнайы экспедиция жіберіп, басылымның тарихына да бір көз жүгіртіп, ерекше дүние жасасақ деген ойда бар. Бұл ұсынысты Бекет Момынқұл ағамыз айтқан болатын. Соңғы жылдарда заманның тынысын ескеріп, газеттің сайтын жаңарттық. Оған арнайы бөлім ашып, бөлім меңгерушісін бекітіп, сол сәт сайын жаңалықтарды жаңартып, сайттың жұмысын кеңірек жүргізіп отырмыз. Және де тағы бір айтары, біздің Ақжол газеті былтыр үлкен ұлттық байқауының жүлдегері атанды. Ең үздік басылым деген номинациясы бойынша. Бұл да біздің осы берекелі ұжымның еңбегі деп ойлаймын. Енді Алла қаласа, мынау енді алдағы 100 жылдыққа осы біздің ұжым осындай берекелі осы еңбегімен барады. Алла қаласа, оны да 100 жылдықта атап өтеміз деп ойлаймын.